Кітапханада жерлесіміз Ұлан ауданында білім саласында ұзақ жылдар еңбек етіп, ұрпақтарға білімнің нәрін берген зейнеткер ұстаз, ақын, балалар шығармашылығының жанашыры Сембаева Күлмаймен кездесу өтті. Күлмай Сембайқызының балаларға арналған әріптер әлемінде, балғын ұрпақ бақытым, сиқырлы әріптер сияқты өлең жыр жинақтарымен қатар, жалпы оқырман қауымға арналған ардагерлер ұмытылмайды, ауылдан шыққан ғалым, мектеп тарихы ауыл мен тағдырлас, бестеректен шыққан ұшқыш қыз атты шағын кітаптары жарық көрген. Енді мен де сендер сияқты бала болғанмын, кішкентай кезден бала болып, бірге ойнап, бірге жүрген достарыммен ауыл мектебінде оқыдым. Сендер сияқты мен де жан-жағыма қызыға қарап, көбінде ауылда, далада, тау-таста жүріп өскен баланың бірімін. Әрине, мен ол кезде ақын боламын, жазушы боламын деп ойлаған жоқ. Енді далада жүргеннен кейін табиғаттың тылсым күштері керемет қой. Жан-жағына қарайсың, ойланасың, мынау құмырсқа неге жүгіріп бара жатыр, мынау қозлақ неге жүгіріп бара жатыр, не істеді, қайтты, мынаны қалай өсті деген сияқты сұрақтар әрине сендер тамазалайды ғой. Сол сияқты мен де қызықтап қарап жүріп, бір-бір шумақ, басында екі жол, одан кейін бір-бір шумақтан өлең шығарып, ары қарай жалғастыра бердім. Әрине ол өмірімде қажет болады, керек болады деп ойлаған жоқ. Солай ақырындап жинақтала келе 5-6 сыныпқа барғанда сендер сияқты біздің кезімізде Пионер газеті деген болған. Пионер журналы кейіннен шықты, одан кейін ал Пионер журналы, Пионер газеті екеуі де осы балалардың қамын ойлап, сол кездегі үздік шығармаларды жариялап тұратын. Содан кітапханашы Гүлфариза апайымыз деген апай болған, сол кісі ақыл беріп осы газетке қоя берсек қайтеді деп, сол алғашқы туындым деп айтуға болады. Жүрек жаты сол Пионер газетіне шығып, содан хат келді. Мені қолдап, мақұлдап, рахмет айтып, ары қарай да жалғастыра беріп, жас дос деп, соған қызығып кетіп, ары қарай тағы да жаза беріп, ол қалың дәптер дейміз ол кезде, сондай дәптерге жинақтап, жазғандарымды шығарып, газет бетіне Ұлан таңғы аудандық газет балалардың арнаулы бөлімі болды. Сол бөлімге жарияланып. Кішкентай оқырмандарымыз Күлмай Сембайқызының шығармасы желісі бойынша жыл 12 ай театрланған көрінісін қойды. Кездесу барысында автордың Мақтаншақ Бақа атты өлеңі бойынша логикалық әңгіме құрастыру ойыны өткізілді. Бұл ойында оқушылар зейін қабілеттерін көрсетумен қатар импровизаторлық өнерін шыңдай алды. Ойын соңында автордың өз нұсқасы балаларға ұсынылды. Кітапхананың дәстүрлі кітап сыйлыққа ойыны бұл кездесуде де өз жалғасын тапты. Ұлағатты ұстаз, қаламгер ақынға жас оқырмандары кездесу барысында таласа тармаса өз сұрақтарын қойды. Сұрақ, енді мен ойымша жазушы болып іштен де туатын шығар. Әрине қасиет, тектілік арқадан келе жатқан, және оқушы бала өзі үйреніп алға қарай кітапты көп оқысаң, қазақтың дана ақылды сөздерін ойға түйе берсең, сенен мықты жазушы шығар. Маңайыңа мұқият қарап, барлығын қадағалап жүр. Сәлеметсіз Күлмай апай, менің есімім Исламхан Байған, мен де осы Тастілек ұйымында ақындыққа үйреніп жүрмін. Осы ақын болу үшін ең басында қандай кітаптар оқып, қандай тақпақтар жазудан бастау керек? Бұл енді өте жақсы сұрақ, жаңа айтып кеттім. Біздің кезімізде балаларға арналған балдырған деген журналдар болды. Сол журналдарды оның ішін ақтар болсақ, балаларға жазылған дүниелер өте көп. Сол өзің оқыған дүниеге қарап, еліктеп, ана ақын жазған бір-екі шумақты өзің өзгертіп бастап, ұйқастарын тауып жалғастырып кетсең, әрине сенен мықты балалардың ақыны шығады деп ойлаймын.
театрдың мектебі мәнін жас әнші Қыдырмолдин Фарид орындады. Төгілген нұр шуақ, төгілген көк аспанның нұры мекен, айналайын ұстаздар аман болшы. Мәңгілік мен басымды иіп өтемін деп Гүлмай апайға өзбек жады өлеңмен өтіп соңын жеткізді. Күлмай Сембайқызы оқырмандарына алғыс арнауын өлеңмен жеткізді. Осы Пушкин атындағы кітапхана қыздарына өте риза болып тұрмын. Мен өзі осында келіп менің кітабым бар еді, осында маған кездесу жасаңдар деп айтып көрмегенмін. Мынандай дүние маған тосын сый болды десем болады. Мен еңбегімді бағалаудың ең үлкен шыңы мынандай балаларға таныстырып, осындай шығармашылығымды жариялап жатқан. Болашақта бұл балаларда кезінде сол апаймен кездесіп едік, міне менің мынандай өлеңім шықты деп жатса, ол еңбектің ақталған дегені сол. Сондықтан да кітапханашы қыздар, енді мынау бірер шумақ қазір оқып берейін. Кітапханашы, бұл енді балалар тілімен жазылған, мен көңілді сол қарапайым балаларға түсінікті болсын деп жатамын. Сондықтан да кітапханашы, мен бұл кітапты бастауының себебі мынау кітаптың бір үзіндісі. Мамандықтар мен кітап бастап жатырмын, енді Алла қаласа шықсын деп ойлаймын өзім сәті түсіп. Кітапханашы, білім көзі кітапта, кітап оқы балалар, кітап саған мәңгі дос, біліміңе білім қос. Кітапхана ішінде мың сан кітап жиылған, іздесең оңай табасың, керегіңді аласың. Кітапханашы апайлар қызмет етіп жүреді, әр саланың кітабын қайда екенін біледі. Алдында ұзақ жолың бар, біліммен өсіп толыңдар, қиындыққа мойымай, аман есен болыңдар. Кір келтірме атыңа, дақ түсірме затыңа, сана берсін ойыңа, қуат берсін бойыңа. Кездесуге жиналған қонақтар Күлмай Сембайқызымен естелікке суретке түсіп ой бөлісті.